Барлықтарыңызға сәлем, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Дарига Ошхандмен. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі мастер-класста сіздермен осы буффалик жастығын басынан аяғына шейін тігіп үйренетін боламыз. Ең алдымен бізге тура осындай, өздеріңіз білесіздер, мен әрқашан үйреткен кезде тура осылай параққа схема салып үйрететін боламын. Ең алдымен мынау бізге берілген белгілі бір өлшемді матаның беті деп алатын болсақ, екеуміз көргендеріңіздей матаның беті деп көрсетілетіндей етіп сызып алдым. Мінекей тура осындай матамыз болса, сол матамызды жанынан ең алдымен кез келген матамызды 0,5 см жүріп, тура осындай екі жағынан сызық сызып шығуымыз керек. Яғни бұл нелеріміздің арасы 0,5 см жанынан қалу керек. Бұл тек осындай валик буф жастыққа арналған схемада осылай салынады. Ал одан кейін мінекей біздің матамыздың борсы тура осылай болып тұрған болса, енді астынан тура осылай сызық сызып алуымыз керек. Тағы да бұл сызығымыздың арасы 12 см болады. Яғни матаның жанына бұл жиегі деп аталатын болады. Негізгі матамыз ені 86, ал ұзындығы 1,20 см болуы керек. Ал одан кейін тура осылай кәдімгі схема салатын, яғни топ көздеріміздің орнын тура осылай етіп салып алуымыз керек. Бұл жерде көргендеріңізде тура осылай етіп линейканың енімен сала беруге болады матамен сызған кезде. Ал мен сіздерге бұл парақ кішкентай болғандықтан тура осындай төрт бұрыштармен кішкентай өлшеммен сызып көрсетіп жатырмын. Бұл жерде біздің төрт бұрыштарымыздың өлшемі 3-ге 3 см немесе 2-ге 2 см етіп алсаңыздар да болады. Ал енді біздің төрт бұрыштарымыз тура осылай етіп енінен ұзынына қарай саналған кезде 28 дана шығу керек. Ал ұзындығынан саналған кезде төбесінен 32 дана төрт бұрыш болуы керек. Ал мінекей тура осылай етіп 32 дана төрт бұрышымызды бірден бастап соңына шейін салып шыққан кезде бізде матаның соңында тура осылай мінекей 12 немесе 13 сантиметрдей орын қалдыру керек. Ол дегеніміз, ол бізде мына бірінші салынған 12 сантиметрлік жиегіміздің сыңары болып табылады. Если сіздерде тура сондай орын қалып бара жатса, ол дұрыс деген сөз. Ал мінекей ендігі кезек біздің схемамыздың өрнегін салып бастаймыз. Кәдімгі өздеріңіз білетіндей шырша тәсілі, яғни шырша тәсілі болған кезде ортасына бір клетка қалдырып, шырша тәсілімен салып шығуымыз керек. Яғни тіккенде де осы тәсілмен тігетін боламыз. Ал мінекей құрметті көрермендер, сіздерге схема түсінікті болды деген үміттемін. Ендігі кезек матамызды жайып, матамен толықтай жұмыс жасап, осыны матаның бетіне түсіретін боламыз. Ендігі кезекте бізде өздеріңіз білесіздер, майда кішкентай стартап сызық сызып алдым. Одан кейін тез уақыт созбастан 12 см белгілеп, бұл жерде де матамның борсы тура осылай. Ал мінекей жанынан 0,5 см алып, дұрыстап тегістеп сызып алдым. Матамның кейбір жерлеріне жетпей қалуы мүмкін, өйткені мата жанынан кесілгенде қисылуы мүмкін. Ал ендігі кезек мен өзім айтқандай тура осылай етіп линейкамен салып шығуымыз керек. Яғни линейканың ені бұл жерде жетеді дегенмін. Мен көрсеткендей линейкамен жұмыс жасап салатын боласыздар. Ал мінекей құрметті көрермендер, мен өзім айтқандай соңына келген кезде тура осындай 12 см белгілеп алып, оның арасында тура осылай етіп майда сызықтармен, яғни төрт бұрыштар орнымен толтырып шығуымыз керек. Мінекей өздеріңіз көргендей, менде тура осындай соңына келгенде 12 см артық мата қалады. Егер схема бойынша жұмыс жасасаңыздар, сізде жастықтарыңыз барлығы тегіс әрі дұрыс болып шығады. Ал ендігі кезек ұзындығынан сызықтар сызатын боламыз. Көргендеріңіздей, тура осылай етіп сызғанның арқасында бізде төрт бұрыштар пайда болады. Мен бұл жерде камерам дұрыс орналаспапты түсірген кезінде, сондықтан сіздерге мата қисық жайылған секілді болып тұр. Ал негізінен
барлығы дұрыс орналасқан. Сіздер салатын болсаңыздар да тура осылай етіп мен көрсеткендей сала бересіздер. Ал мінекей тақатса сызықтарымды салып алдым. Ендігі кезек бізде схема салуымыз керек. Схема салуды өздеріңіз білесіздер. Шырша салып, ортасына тағы бір төрт бұрыш тастап, тура осылай шырша салуымыз керек. Және бір айтар тағы бір заңдылық өздеріңіз білесіздер. Бізде шырша 2 клетка салынады, иә? Көргендеріңізде мінекей бір бос клетка қалдырып, ары қарай тағы да тура осылай шырша салуымыз керек. Ал мінекей құрметті көрермендер, мен өзім үйреткендей басынан аяғына шейін схеманы салып шықтым. Ендігі кезекте біз схема бойынша тігіп үйренетін боламыз. Ал ол бізде келесі видеода көрсетілетін болады.